Мемлекет басшысы Марокконың 6-шы королі Мухаммедті елдің ұлттық мейрамы таққа отырған күнімен құттықтады. Қасым Жомарт Тоқаев екі ел арасындағы қарым-қатынастың одан әрі жандана беретініне сенім білдіріп, корольдің қызметіне табыс тіледі. Қазақстан көлік экспортын 3 есе, ал өндіріс көлемін 2 есе арттырмақ. Бұл жайлы премьер-министр Әлихан Смайылов мәлімдеді. Бүгін ол машина жасау саласын 2028 жылға дейін дамыту, оның кешенді жоспарын әзірлеу жайлы кеңес өткізді. Аталған құжатты әзірлеуде Қазақстан машина жасаушылар одағының ұсыныстары ескерілгенін айтты. Сондай-ақ жоспар отандық өндірушілерді қолдауға және машина жасау саласының бәсекеге қабілетін арттыруға бағытталған. Бас аяғы 83 іс-шараны қамтиды. Еліміздегі электромобильдер саны соңғы бір жылда 7 есе көбейген. Қазақстанда қазір электр қуатымен жұмыс істейтін 3600 көлік бар. Оның 135-і автобус, 226-сы жүк көлігі, ал 3200-і жеңіл көлік. Олардың басым бөлігі Алматы, Астана қалалары мен Алматы облысында. Дегенмен мұндай транспорттың қазақстандық автопарктегі жалпы үлесі әзірге 0,1%-ға да жетпейді. Өйткені елімізде 5 миллионға жуық көлік құралы бар. Оның 4,5 миллиондай жеңіл автомобиль, 492 мыңы жүк көліктері, ал 100 мыңы автобустар. Елде бейресми жұмыс істейтіндер аз ба, көп пе? Стратегиялық жоспарлау және реформалар агенттігі сәл пәл азайған дейді. Егер 2 жыл бұрын 1 миллион 200 мың адам еңбек келісім шартынсыз жұмыс істеп жүрген болса, былтыр бұл сан 50 мыңға кеміген. Ал пайызға шаққанда шамамен 14-тен 13-ке түскен, бірақ халықаралық еңбек ұйымы сарапшылары олай санамайды. Олардың дерегінше келісім шартсыз қызметкерлердің саны Қазақстанда 50 мен 74% аралығында. Негізі ел экономикасы не ғұрлым дамыса, құқығы қорғалмаған жұмысшыларда соғырлым аз болар еді дейді мамандар. Ондай мемлекеттер АқШ, Жапония, Германия. Бұларда заңсыз еңбекке тартылғандар 20% ғана. Ал біздің ел Ресей, Түркия, Бразилиядан кейін Қытай және Өзбекстанмен қатар тұр. Сонымен бейресми жұмысқа көбіне оңтүстік тұрғындары тартылады екен. Әсіресе Алматы, Түркістан, Жамбыл облыстары 530 мыңнан аса адам ешқандай әлеуметтік қолдаусыз және демалсыз ақша тапқан. Алайда Маңғыстау халқы еңбек шартына сай барлық кепілдікті сақтауға тырысады. Ондағы заңсыз жұмыс істегендер небәрі 8 мыңға жуықтайды. Жалпы талап сақтау арқылы табыс табу үшін көлеңкелі экономика жойылу керек. Қаржы министрлігі соңғы 3 жылда оның жалпы ішкі өнімдегі үлесі 27-ден 20%-ға дейін төмендегенін айтады. Қазынаға ең көп қаржы құйған елдің 3 ауқатты аймағы белгілі болды. Көшті Алматы, Астана қалалары мен Атырау облысы бастап тұр. Аталған донор аймақтар бюджетке триллиондаған қаржы құйған. Бұл өңірлердегі жұмыс істеп тұрған өнеркәсіптер мен мұнай компанияларының санына байланысты. Ал триллионға жетпесе де миллиардтап салық жинап отырған өңірлер тізімін Қарағанды, Павлодар, Маңғыстау облыстары жалғайды. Ал ел қазынасына ең аз үлес қосқан Ұлытау мен Абай облысы екен. Өйткені бұл екі өңірдің де еншісін алып, өз алдына бөлік облыс болып құрылғанына көп болған жоқ. Медициналық қызмет 10%-ға қымбаттады. Денсаулық сақтау министрлігі осы жылыда тарифтер қайта қаралатынын ескертті. Былтыр сала қызметкерлерінің жалақысын көбейту үшін барлық қызмет шамамен 8,5%-ға өскен. Сондай-ақ елдегі жеке клиникалардың қарызы 87 миллиард теңгеге жеткен. Оның 4,5 миллиарды Қызылорда облысындағы медициналық мекемелердің борышы. Сол қарызды жабуға әлеуметтік медициналық сақтандыру қорынан 60 миллиард теңге қаражат бөлу жоспарланып отыр дейді мамандар. Саламатты Қазақстан медициналық пойызы Қарағанды өңіріне жетті. Мамандар 9 тамызға дейін 8 станцияға тоқтап, тұрғындарға ем көрсетіп кеңес береді. Шойын жолмен келген медицина керуені алдымен Көкпекті елді мекеніне аялдайды. Дәрігерлер бір күнде 500-дей адам қабылдайды. Жергілікті билік жақын маңдағы ауыл тұрғындарының да келіп қаралуына жағдай жасап, автобус ұйымдастырған. Айта кетейік, Саламатты Қазақстан пойызы осы күнге дейін еліміздің 9 аймағын аралап, дәрігерлер 3 мыңнан аса адамға қызмет көрсетті.
35 жыл жол бойында істедім мынау. Ал енді осы мынау врачтарға енді тілейтін мынау зор денсаулық болсын. Мынау істеген жұмыс болсын, ырзықтар көп болсын, уайым қайғы жоқ болсын, қолдарына дерт бермесін, Алланың нұры жаусын. Бұл әлеуметтік қайырымдылық жоба болып табылады. Біз өзіміздің жобамызды 26 сәуір Алматы 2 станциясынан бастадық. Жоба 26 сәуірден 6 желтоқсанға дейін созылады. Біз 17 облыс 121 станцияны қамтып өтеміз. Соңында жобаның оңтүстік Қазақстанмен аяқтаймыз. Қазақстанның сүт өнімдері шетелде таныстырылады. Маңғыстаудағы Түпқараған ауданының Ақшұқыр ауылында тұратын Кобзевтер отбасы Францияда өтетін халықаралық байқауда ел намысын қорғайды. Ерекше атап кетерлік жайт, бұл сайысқа бұған дейін біздің елден ешкім қатыспаған. Ерлі зайыптылар 6 жылдан бері 4 түлік асырап табысқа кенеліп отыр. Әсіресе сексек ата тұқымының Альпы және Ла-Манша деген түрлерін өсіреді. Олардан айына 2,5 тонна сүт өндіреді. Ешкінікіне түйе сүтін қосып, ірімшік жасайды. 12 түрлі ірімшік, сүт, йогурт, айран, сүзбе дайындаймыз. Сүт өнімдері халыққа сатылатын болғандықтан жауапкершілік жоғары. Тапсырыс берушілер көп. Ферма отбасылық ісіміз. Барлық жұмысты жанұя мүшелері атқарады. Өзім технологпын. Жолдасым Никита, зоотехник. Туралы ақпаратты Кобзевтер отбасы ғаламтордан көріпті. Осыдан кейін ойланбастан тиісті құжаттарды тапсырған. Отбасы бұған дейін Қазақстанның үздік тауары байқауының облыстық кезеңінде топ жарды. Республикалық сайыста Маңғыстаудың намысын қорғады. Аталған байқау 10 және 12 қыркүйек күндері Францияның Тур қаласында өтеді. Халықаралық шара аясында жәрмеңке ұйымдастырылып, оған әлемнің түкпір-түкпірінен келген сүт өнімдері қойылады. Париж Олимпиадасына 203 мемлекет ресми шақырту алды. Оның ішінде Қазақстанда бар Халықаралық Олимпиада комитетінің президенті Томас Бах шақыру қағазын біртіндеп толтырып, әр мемлекеттің өкіліне салтанатты түрде табыстады. Сондай-ақ 33-ші Олимпиада ойындарына дайындықты жоғары бағалады. Әлемдік спорт додасына Ресей мен Беларусь шеттетілгенін айта кетейік. 50 жыл бойы ғарышта сақталған алтын таспа көшірмесі бәс саудаға шығарылды. Бұл 1977 жылы NASA-ның Voyager ғарыш аппаратына орнатылып, космосқа жеткізілген құнды таспа. Себебі онда жер планетасындағы барлық тіршілік пен мәдениеттің сан алуан көрінісі бар аудио және бейне деректер сақталған. Оның 8 көшірмесі жасалып, екеуі ғарышта болған. Енді соның бірі Нью-Йорктегі Сотбис аукционында сатылады. Ол 600 мың долларға бағаланып отыр. Бұл таспаны жасаудағы негізгі мақсат біздің планетамыздан өзге әлемге жер туралы хабар жіберу. Бұл жазбада әлем музыкасы, тілі, теңіздегі тіршілік және тағы басқа көптеген құнды деректер жазылған. Түркістандық оқушылар ғарыш нано спутникпен байланыс орнатты. Осының нәтижесінде олар ауа температурасы мен қысымы, ылғалдылық пен ауаның ластануы туралы мәліметтерді жинаған. Еліміздегі жалғыз спутниктік робототехника үйірмесі осы Түркістандағы оқушылар сарайында. Оған 30-ға жуық бала қатысады. Айта кетейік, болашақ ғалымдар атмосфераның жоғары қабатына 2 заманауи нано спутникті былтыр шырған. Салмағы 10 келі шағын ғарыш аппараттың бірнеше камерасы мен сенсорлары бар. Қазан айында олар жұлдызды аспанды зерттеуге көмектесетін тағы бір құрылғы құрастыруды жоспарлап отыр. Бұл жерде ең бірінші біз осы нано спутниктерді құрастыруға балалар дайындаймыз. Ол үшін бүгінгі таңда біздің ең алғашқы этапы бұл балаларды біз теориялық білімменен бірінші толыққанды мәліметтерді беріп аламыз. Сонан кейін барып оларды сол нано спутниктің ішіндегі микросхемаларды жинауды, құрастыруды біз соларды үйрете бастаймыз. Онан кейін біз арнайы осы компьютерлік бағдарламаларда соның ішінде программалау жүйелеріне енгіздіртіп, сол арқылы біз балаларға жаңағы ақпараттық жүйені қалай пайдалану керектігіне біз үйрететін боламыз. Әлем кино индустриясының лидері Холливуд тығырыққа тірелді. Актерлар мен жазушылардың біріккен ереуілі көптеген фильмдер мен телесериалдар өндірісіне кесірін тигізбек. Жазушыларда актерлерді еңбектің лайықты бағаланғанын талап етуде. Оған себеп жасанды интеллект.
оның не қатысы бар? Тілшіміз айтады. Hollywood aktörlerinin geri ulditip jatkanına 2 aptağa tayat. Al jazuşlarının en ülken degen film jane tele öndürüşlerden ғимараттар маңында атой салып жүргеніне 3 айдан асты. Ұзын саны 170 мыңнан асатын маманды біріктіретін жазушылар гильдиясы мен актерлар одағы өздерінің дегенін орындатуға тас түйін бел буған. Biz талаптарымыз орындалмайынша ешқайда кетпейміз. Студиялар келісу үстеліне келуі тиіс. Әйтпесе бұл ереуілдің мына күні бітеді деп белгіленген мерзімі жоқ. Менің өзім барлық жұмыстан бас тарттым. Ереуілдің аты ереуіл. Ереуілшілердің негізгі талабы лайықты жалақы. Алайда даудың тууына себеп болған соңғы кезде күрт дамыған жасанды интеллект. Студиялар жасанды интеллекттің жазушылық қабілет артқанын көріп, қаламгерлердің санын азайтып, жалақысын қимақ болған. Олар ине жазушыларға ұнаған жоқ. Оған қоса студиялар эпизодтық рөл ойнайтын актерларды да жасанды интеллектпен ауыстырмақ болды. Студиялар танымал емес актерларды пайдаланып кетуді көздеп отыр. Мысалға, фондағы актерларды бір рет түсіріп алып, кейін оның образын жасанды интеллект арқылы қайтадан қолдана бермек. Ал актерға тек бір мезеттік түсірілім үшін ғана ақша төлейді. Есесіне оның образы арқылы пайда таба береді. Жазушыларда, актерларда ереуілді бастамас бұрын студияларға өз талаптарын ұсынған. Алайда жалпы айналымы 134 миллиард доллардан асатын студиялар оларды орындаудан бас тартты. Дәл қазір ешқандай келіссөз жүріп жатқан жоқ. Тараптар өз дегеніне табандап тұрып алған. Мәселенің қашан және қалай шешілетінін ешкім білмейді. Бір анығы актерлар мен жазушылардың кәсіп одақтары осыдан 60 жыл бұрын дәл осылай біріге ереуілдетіп дегендеріне жеткен. Олар бұл жолда жеңіске жететіндеріне сенімді. Өйткені ереуілдің әр күні мен студиялардың шығыны артуда. Мәселен, ереуілдердің кесірінен кейбір үлкен премьералардың уақыты шегерілуде. Олардың ішінде «Гладиатор 2», «Өрмекші адам 4», «Дюн 2» секілді көпшілік тағатсыздана күткен фильмдер де бар. Маралбек Санғанов, Лос-Анджелес, АҚШ. Осы Лос-Анджелес қаласында Қазақ мәдени орталығы жұмыс істеп тұр. Ресми Калифорния Қазақ комьюнити деп аталған қауымдастық Лос-Анджелестегі отандастарымыздың бас қосатын қара шаңырағына айналды. Әзірге аядай ғана бір бөлмені паналаса да, орталық Лос-Анджелес қазақтарының туған тіл, мәдениет пен салт-дәстүрден тым алыстап кетпеуіне үлкен үлес қосып отыр. Мұнда аптасына бір рет қазақ тілі, домбыра, би және спорт сабақтары өткізіліп тұрады. Барлығы тегін. Кез келген қазақ баласы келіп қатыса алады. Ал бала саны аз емес. Қауымдастықтың атқарушы директоры Раушан Мұхтардың есебінше, Лос-Анджелес пен маңайдағы қалаларда шамамен 500-ге жуық қазақ отбасы бар. Оның арасында Қытай, Моңғолия және Түркия секілді елдерден келгендер де жетерлік. Қауымдастық құрылғанға дейін қандастарымыз Наурыз секілді ірі жиындарда ғана бас қосатын. Міне, енді соңғы 2 жылдан бері сағынышын басып, шүйіркелесуге жиылатын өз үйі бар. Қазақтар жинап жүргеміз, үйде жиналып жүргеміз. Бірақ үйге сыймайтын болдық. Ақырында сомен комьюнити ашуға ниет құрдық, сомен ашылды комьюнити. Осы жердегі қазақ балдар қазақша сөйлесе, қазақтармен араласса, мына жерде Америкада ағылшыншаға кет қалады көп тілдері. Қазір қазақ қауымдастығының негізгі жұмысы балаларға арналған сабақтардан бөлек түрлі ойындар, саябақтарда кездесулерде ұйымдастырылады. Сабақтар тегін болғанмен ғимарат жалдау, көрнекі құралдар алу секілді шығындар бар. Оны жабуға жергілікті қазақтардың өздерде атсалысады. Ешкім міндеттелмесе де отбасылар немесе кәсіпкер қазақтар демеушілік жасап тұрады. Оған қоса тегін сабақ беріп жүрген ұстаздар мен ұйымдастырушы жұмыстарын мойнын алған еріктілердің көмегі орасан.